Ресей Федерациясы мен Америка Құрама Штаттары әлемдік экономикалық дағдарыстан шығу үшін бірігетін болады. Болжамдары үнемі жоғары дәлдікпен келетін ливандық көріпкел Лейла Абдел-Латиф дәл осылай деді. Ол жыл сайын келесі жылға арналған болжамдарымен бөліседі. Оның айтуынша, 2021 жыл ерекше жыл. Ол бүкіл адамзаттың болашағына басты із қалдырады. Лейла болашақта Қытай бірінші орынға шығады. Тіпті Ресей мен Ақштың бірлескен күшігері Қытай айда қарының қозғалуына көмектеспейтініне сенімді. Қытай, үш алпауыт, Ресей, Үндістан және Қытай арасындағы алпауыт мемлекет болады. Ал Америка Құрама Штаттары артта қалады. Көріпкел сондай-ақ, террорист мигранттардың химиялық шабуылдауына байланысты Еуропалық одақтың күйрейтіндігін болжады. Франция бәрінен ұтады. Онда болған оқиғалар бүкіл әлемді дүр сілкіндіріп, әлемдік экономикалық дағдарысты бастайды. Қазіргі дағдарыста күш біріктіру арқылы дәл Ресей мен Америка Құрама Штаттары шыға алады. Америка Құрама Штаттары мен Европада су тасқыны мен дауыл өршіп, көптеген адамдардың өмірін қияды. Сондай-ақ, Европа елдеріне белгісіз компьютерлік вирус маңызды мәліметтер базасын жойып, өндірістегі тоқырау қалып келеді. Коронавирус туралы айта отырып, Лейла, бұл ауру 2021 жылдың соңына қарай қалай пайда болса, солай кенеттен жоғалады деп атап өтті. Ғалымдар тиімді жаңа буын дәрі жасай алады. Күзде вирус бақылауда болады және 2022 жылға қарай ақырындап азаяды. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.